Ал Түркістанда шәкірті шетелдің 42 жоғары оқу орнынан шақырту алған ұстаз Арғын Ержанұлына көлік сыйға тартылды. Түркістан білім инновация лицейінің география пәні мұғалімінің жеткен жетістігі тек болғана емес. Осы күні оның шәкірттері көптеген елде білімдерін шыңдап, түрлі маман иесі атанып жүр. Үнемі ізденіс үстінде жүріп, өзін дамытудан жалықпаған ұстазбен тілшіміз тілдесіп келген болатын. География пәнінің мұғалімі Арғын Ержанұлы Қарағанды облысының тумасы. Бірақ қазір Түркістандағы білім инновация лицейінде ол балаларға дәріс береді. 10 жылдан аса педагогтық өтілі бар ұстазды білім ұясындағы әрбір оқушы да әріптестері де құрметтейді. Себебі сабағын ерекше әдіспен өткізіп, шәкірттерінің шыңдалуына сеп болып жүр. Арғын ағай ешқашан оқушылардың ойына бір лимит қоймайды. Мысалы, мынандай нәрсе бар, сен пока қолынан келмейді деген секілді нәрселерді айтпайды. Сабаққа кірген сәтте барлық тақырыптарды керемет түсіндіреді. Жаңағы өзінің ойын жеткізуі, оқушыларға, оқушылармен жұмыс жасауы негізі керемет. Арғын бастамай қазіргі заманда баланы сабаққа қызықтыру оңай емес дейді. Қолында ұялы телефоны бар, кез келген ақпаратты көре алатын оқушыға дұрыс бағыт-бағдар беру үшін ұстазға жан-жақтылық керек. Бұл ретте оның оқыту әдіс-тәсілдері де, ақпараты да көп және шетелдік тәжірибеге сүйенеді. Мен көбінесе кітаппен шұғылданамын да. Балалар жаңағыдай кідіріп, тоқтап, бір дүниелерден жалығып қалса, мен оларды кітаптағы тұлғалар арқылы, кітаптағы оқиғалар арқылы қызықтыруға тырысамын. Кітаптар талқылау арқылы әлем әдебиеті, қазақ зиялылары, әлемдегі зиялыларды тану арқылы балалардың бір ұшқырлықтары, ойлары өздері де өзгеруді содан бастайды. Лицейді үздік бітірген шәкірттерінің бірі Ислам Абдрахманов шетелдік 42 жоғарғы оқу орнынан шақырту алып, қазір ақшыта білім алып жатыр. Ұлағатты ұстазының осынау жетістіктерін ескерген аймақ басшысы мерекеде оған автокөлік сыйлады. Талай-талай шәкірттерді дайында өсіргеніміз үшін осындай кереметті автокөлікке ие болдыңыз. Қошеметтеріңіз! Айта кетейік, еліміздегі әрбір жетінші бала білім алатын Түркістан облысында мыңнан аса мектеп бар. 500 мыңнан аса балаға 85 мың педагог сапалы білім саналы тәрбие беріп келеді. Айнұр Абылқасымқызы, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысы.